Мемлекет башысы Астанадағы бірқатар жаңа мектепті аралап көрді. Президент барған оқу орындары жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында салынған. Бұл білім ошақтары өзге мектептерден несімен ерекше? Ол туралы әріптесім Асылбек Тойбек айтады. Бұл Астана қаласындағы ұлттық жоба аясында бой көтерген 103-ші мектеп білім ошағының аумағы мен ғимарат ішінде балалардың қауіпсіздігі толық қамтамасыз етілген. Ол үшін бейне бақылау камералары орнатылған, ал кабинеттері заманауи құрылғылармен жабдықталған. Бүгін президент аталған мектепте болды. Қазіргі таңда оқу тәрбие жұмыстарына қолайлы жағдай жасау жаңа мектептердің басты ерекшелігі. Ал бұл мектептің ерекшелігі бастауыш және жоғары сынып оқушылары жеке-жеке блоктарда білім алады. Мүмкіндігі шектеулі балаларға барынша тиісті жағдай жасалған. Ең бастысы заман талабына сай білім беріледі. Атап айтқанда жасанды интеллект, робототехника бағыттарына басымдық береді. Қазіргі кезде мектептің ішкі әрлеу жұмыстары аяқталуға жақын. Сонымен қатар жиһаздар мен құрал жабдықтар орнатылып, абаттандыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жаңа оқу жылында мектеп оқушыларға есігін айқара ашады деп сендіреді оқу ағарту министрі. Қасым Жомарт Тоқаев Астана қаласының Нұра ауданындағы 101-ші мектепке де ат басын бұрды. Аталған білім ордасында 2 ауысымда 4000 оқушы жаратылыстану, математика және қоғамдық гуманитарлық бағыттар бойынша оқиды. Мемлекет басшысы мектептің оқу және шығармашылық кабинеттерін, сондай-ақ спорт және акт залдарын аралады. Президентке жаңа мектептің мүмкіндіктері, атап айтқанда оқушылардың шығармашылық дағдыларын дамыту, цифрлық технологияларды зерттеу, жасанды интеллектіні қолдану, оқуға құштар мектеп жобасын жүзеге асыру, оқу бағдарламасымен роботты техниканы үйлестіру бағыттары жайында мәлімет берілді. Айта кетейік, Астана қаласында жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында дәл осындай 24 оқу ошағы салынып жатыр. Асылбек Тойбек, Дәурен Рахым, Жібек жолы.